Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымызда менің отбасым мен достарым бөлімін бастаймыз. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз бұл менің отбасым. Ребята, сегодня с вами начнем второй раздел под названием «Моя семья и мои друзья». И тема сегодняшнего урока – это «Моя семья». Мақсаты отбасы мүшелерімен танысу, тәуелдік жалғауларды жалғап үйрену. Будем проходить членов семьи и научимся прибавлять притяжательное окончание. Бүгінгі өтетін жаңа сөздер аға, старший брат, әпке, старшая сестра, іні, младший брат, қарындас, младшая сестренка для мальчиков, сіңілі, младшая сестренка для девочек. Қайталайық. Аға, әпке, іні, қарындас, сіңілім. Жарайсыңдар балалар. Жаңа сөздерді дәптерге жазамыз. Келесі мәтінді оқы. Ребята, давайте прочитаем текст вместе. Менің атым Әлібек. Менің отбасым үлкен. Отбасымда 6 адам бар. Олар әкем, анам, әпкем, мен, қарындасым және інім. Ребята, еще раз самостоятельно прочитайте текст вместе с переводом и обратите внимание на новые слова. Келесі бұл кім сұрағына жауап береміз. Ребята, на прошлом уроке мы с вами проходили, что вопрос «кім» в казахском языке задается относительно к людям. Да? Сегодня будем отвечать на вопрос «кто это?» Бұл кім? Бұл менің анам. Бұл кім? Бұл менің әкем. Бұл кім? Бұл менің сіңілім. Бұл кім? Бұл менің інім. Теперь обратите внимание на окончания, которые выделены красным цветом. Анам, әкем, сіңілім, інім. Как вы думаете, почему к этим словам добавлены эти окончания? Өйткені балалар, в русском языке принадлежность одного предмета к другому обозначает при помощи слов «мой», «твой», «его». А в казахском языке путем прибавления вот таких вот окончаний. То есть, чтобы сказать, что этот предмет «мой», то есть «менің», мы должны будем добавить окончание либо «ым», либо «м». То есть «қарындасым», «моя сестренка». Чтобы сказать что предмет твой, мы должны добавить окончание либо «ың», либо «ң». Атаң, то есть твой дедушка. Чтобы сказать, что предмет его, либо ее, то окончание должно быть либо «с», либо «э». Анасы, то есть ее мама. Мысалы, мой заяц будет менің қояным. То есть заяц қоян, а мой заяц менің қояным. Твоя машина будет сенің мәшинең. Его дедушка будет оның атасы. Түсінікті ме? Енді назар аударайық. Эти окончания добавляются, если слова заканчиваются на согласные буквы. Окончание м, н, с мы добавляем, если слова заканчиваются на гласные буквы.
Ребята, вам понятно правило? Ендеше тапсырма орындайық. 5-ші тапсырма 46-шы бет. Тиісті қосымшаларды жалғап жаз. Вам нужно будет добавить нужное окончание по правилу, которое мы только что с вами прошли. Это задание письменное, выполняете в тетради и отправляете учителю. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.